демографиялық өсім экономикаға дем береді экономист мақсат халық арнамызға берген сұхбатында осылай деді әрине қуантарлық жағдай өйкені қазақстан халқының өсу динамикасы қазір оң болып отырған байқап отырмыз негізінен экономикалық тұрғыда да халықтың көп болғандығы маңызды әрине көп де адами капитал деген кезде бірінші кезекте халықтың сапалық денсаулық көрсеткіші өмір сүру ұзақтығы білім деңгейі деген сияқты көрсеткіштер жүретіні сөзсіз дей тұрғанмен сапа ә, да саннан туады сондықтан да санның да көп болуы өте маңызды экономикалық тұрғыда да азаматтар көп болған сайын ол еңбек күші еңбек күші көп болса еңбек өнімділігі болады экономикалық өсім болады және екінші жағынан азаматтар көп болса халқы көп болса ол үлкен нарық ертең ірі компаниялар осы жерге келіп заводтарын фабрикаларын ашуы мүмкін сондықтан да халқымыздың саны өсуі керек алдағы уақытта ө, одан да жоғары межелерге ұмтылуымыз керекпіз демографиялық үрдістерді қолдауымыз керекпіз деп есептеймін